Келесі одан әрі жалғастыратын демеушіміз болашақ Нұрсұлтан қаласы. Қарсы алыңыздар. Өшірші! Ей! Өшірші! Басқа өлең жоқ па? Қалайсыңдар жалпы? Айтпақшы, мен бірдеңе айтайын деп едім сендерге. Мен түнде ұйықтап жатқан түс көрдім. Түс? Иә. Түс көрдім. Мен дейтін кемпір шалдың баласымын ғой, айтсаңызшы, жорып берейін. Да? Жори аласың ба не? Иә. Мұндай бүйтіп мұқият тыңда, қара. Түсімде ұйықтап жатырмын, иә? Аппақ киіп алғам, ақ атқа отырып алғам, ақ шапаным бар, ақ лестницамен көтеріп барадым. Не болды екен ей? Бір жақсылық болайын деп тұр. Да? Өніңізде ақ атқа мініп, ақ лестницамен жоғары көтерілесіз. Есе, ақ шапаным болады, иә? Сіз де жори алады екенсіз. Қойшы, көріп отырайық. Қалай жори екеніңді. Соп, ойын ойлап қойым да соның аты бір президент болам ба деп қойым соң, ойлап отырым соның. Қалай болады? Мақыл, президент болсаңыз не істейсіз сал? Президент болсам, Құдай қаласа, Болат Мажағұловты кәдімгі мәдениет және спорт министрі етіп қоям. Сайлау Қамиевті ше? Сайлау Қамиевті Қазақстан Республикасының халық әртісі қып қоям. Қанатты ше? Сарыағашқа барып емдетемін оны. Қазақстан ТВ қосымшасы енді сіздің телефоныңызда. Мобильді қосымшаны өз смартфоныңызға Apple Store және Play Market арқылы жүктеп, Қазақстан, Балапан және Қазспорт арналарындағы сүйікті бағдарламаларыңыз бен телехикаяларыңызды жоғары сапада онлайн режимде көре аласыз. Ең маңызды оқиғаларды бірінші болып естіп, оқуға болады. Көлікте де аудио дыбыс арқылы тыңдау мүмкіндігі қарастырылған. Өзіңізге ұнаған бағдарламаны белгілесеңіз, алдын ала сізге ескерту келіп тұрады. Сізді қызықтыратын тақырыптар машиналық оқыту технологиясы арқылы өзіңізге қарай бейімделеді. Сондай-ақ, қосымшада 4 бірдей радиостанциямызда орналасқан. Түнгі режимде көру, тартымды пайдаланушы интерфейс, пуш хабарландыру сынды көптеген пайдалы функциялармен жабдықталған. Қазақстан ТВ әрдайым жаныңызда. Мағыл, сіз президент болсаңыз, онда мен сіздің хатшыңыз болайын. Хатшы? Иә. Yeah. Сен мен арманымды бүлдірмеші сен. Арманымды бүлдірмеші сен, кір келтірмеші арманыма. Мен хатшы басқа таптым. Тауып қойдым ба? Иә. Yeah. Қайда көрейікші? Во. Есеп жазу қағаз толтырды, білмейді ғой. Хатшының қызмет сонымен ғана шектеледі деп ойлайсың ба сен? Басқа да жұмыстары бар оның. Қандай? Қандай мысалы? Шай әкеледі. Мен де әкеле алам. Сен әкеме қойшы. Сен әкеме қойшы шайды. Мынаны әкелген күшті. Тық, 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 тық деп әкеп алдыңа қояды. Мен оның көзіне қараймын. Күшті кинодағы да кәдімгідей. Кинодағы да күшті емес пе қайта? Сен шай әкелсең, как будто бір үйде шай ішіп отқан сияқтысың ғой, дым қызық емес ғой. Үйде шай ішіп отқан сияқтысың, қызық емес ол. Ту қойшы, мен әкелгім келіп тұр шайды. Сен бүйт онда, шай әкелгің келіп тұрса, сен бірінші жаннаға келіп бер, жанна маған әкеліп берсін. Дұрыс болып сонда не, хатшының хатшысы болам ба? Сен водитель болмағаныңа қуан е. Оңай дейсіңдер ма, президент болудың шаруасы? Қарапайым 700 мың адам подписчиктің өрін әрін басқарып отырмыз өзі. Президент болу оңай дейсіңдер ма сендерге? Мынау жарайды, жарайды. Ойнап, ойнап айтып отырмын ғой. Сен негізі красавчик жігітсің ғой. Просто саған брутальный жетіспейді. Саған ше, анау түрік жігіттері сияқты сақал өсіру керек. Қойшы. Иә, сондықтан міне саған сақал өсіретін крем. Кеш. Дұрыс айтады. Қазіргі жігіттердің барлығы түріктерге еліктейді. Сондықтан менен сізге сақал қыратын. Ауыз біршілік жоқ, бәлелер. Ақылдаспамайсыңдар ма? Өсіреміз ба, қырамыз ба? Подарка. Менің атымнан Дубайға екі путевка. Вот подарка. Ена, біреу ақ қой мынау? Көзің қысқан десің, біреу ақ қой деймін. Сөйтіп бүтіндей берсейші, беретін болсаң. Мә, сен ақ бара қойшы осымен, мә. Сен ақ бара қой. Мынаның ішіне біреу ақ қой. Үндемесе? Сен неге бүкіл подарканы оған беріп жатсың, қайта ол бермей ма? О, берді. Не берді? Мынаны берді.
Осылар ақша қайдан, а? Соны айтам. Ақшаң қайдан алады деп, сен бұған тіл тигізбе. Сен бұл өзің айту бойынша бес ағаш кісі бар екен. Ағаш ка? Ағасы, иә. Сен де бұған көп тисе бір бұған көз тигізбендерші бұған. Бұл қарсай? Апа деп мүсілмен, хатшы қыздың мүсіліндей кәдімгідей. Тисе бермесіндерші болды ғой. Сен байқаймын мен, Нұрбылхан. Жоқ, қоя тұр сен. Сен бұған тіл тигізбендер. Мына жерде как минимум 400 еркек отыр мына залда, иә? 800 көз мама кәдімгідей. Сен бит мына көз тимесін саған. Мынаны алды, мына жеріңе тағып қойма. Мына, иә, абайла жарып алма, ой, жырып алма. Берші, мен тағайын, пожалуйста. А, мына. Ой, сен... Тиспендер болған сендер. Осылайсың сен. Иә? Осылай бізді адам санамайды бөлдем, иә? Қысқа солай ғой. Біздің сөзімізден мүлдем санаспайсың. Олай болмайды ғой, адамды бөле беруге. Керек емес біз оған. Ей, сендер сағыстырсаңдаршы өздерің просто былай қарапайым түрде. Жоқ, байқаймын. Сіз бар ғой, адам алалайды екенсіз. Ойбай. Ана қызға жаннаға басқаша қарайсыз, бізге басқаша қарайсыз. Әй, өзің айтып тұрсың ғой, мынау басқаша, өздерің басқаша деп енді. Не алдап тұрсың сен маған? Осындай стильде Нұрбақ, осылай бізді бөле береді әлі. Айтыңызшы, өзіңізді бөлем санаспай. Тоқтат. Әй, біз бір отбасы емеспіз, айтшы жаны. Бір отбасы емеспіз ба? Әй, мысалы деймін да, мен отбасы, мен сен үлкен қызым деп қарап жүрмін, иә? Мен сен екінші қызым деп қарап жүрмін. Сен үйдің кенжесі деп қарап жүрмін. Мен папасымын, мынау мамасы, мысалы да. Мен қарап жүрмін ғой сөйтіп сені қызықсыңдар. Солай ма? Солай, иә. Болды, бар. Цвет төшеп жатыңдар, бар. Мамаларыңмен сөйлесейін мен қазір. Нұрбылхан! Қаламаймын